Жамбыл облысында таулы аумақтағы өрттен орман қорықшысы қаза тапты. Ол қызыл жалынды сөндіру кезінде қайтыс болған. Қырғызстан мен шекаралас аумақта құрғақ шөптің тұтануынан болған өрт екі күннен бері төтенше жағдай қызметкерлерін әбігерге салды. 80-ге жуық адам мен 10 техника жұмылдырылса да тілсіз жаудың беті қайтар емес, 200 гектар жерді шарпыған. Өртті сөндіремін деп өзі ажал құшқан азамат Ақыртөбе орман шаруашылығы мекемесінің қорықшысы. Ол өрт сөндіру кезінде тау шыңынан құлап кеткен екен. Жартастың аяғы тайып құлап, қайтыс өкпетті болайын. Сөзің жұмыс бағымда жүріп, осы жағдай болды. Біз өрттеу жүріп, қан жағдайды осы жағдай болды.